қалада қар шығару жұмыстары үздіксіз жүреді. Өткен жылы қараша, желтоқсан және қаңтар айларында қар аз болатын. Салыстырмалы түрде биыл қалың түсті. Сәйкесінше мердігер компаниялардың да жұмысы еселенді. Өткен жылы облыс орталығының өзінде 3 айда қалыңдығы 102 миллиметр қар түссе, биыл 136 миллиметр. Жалпы қалада жолдарды күтіп ұстап, қардан аршуға жауапты 12 мердігер мекеме бар. Оның 10-ы күндіз жол жиектерін ағылпадан арылтады. Ал түнгі мезгілде үлкен қарды аршуға 7 мердігер мекеме жауапты. Қыс басталғалы қар полигонына 87 мың текше метр қар шығарылды. Қала бойынша қар төгетін жалғыз полигонымыз бар. Ол қатты тұрмыстық полигон жарында орналасқан полигон. Мәскеу Курмыш аудандарының қарын шығару үшін екінші полигон, қала аумағында екінші полигон қарастырылуда қазір. Мәскеу ауданы сүт зауыты және Шанхайда арнайы техниканы көмегімен көше қардан тазартылды. Бұдан бөлек таң ертеңмен Көкбез жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары қызу іске кірісті. Бұл мердігер мекеме Әлия Молдағұлованың қолынан бастап Шанхай, Тұрғындар қалашығы аудандарындағы ағылпаны аршуға жауапты. Осы күндізгі ауысымда бізде 3 бригада жұмыс жасап жатыр. Оның біріншісі осы ағайынды Жұмановтар көшесінде, Бейбітшілік даңғылында және де Шәмші Қалдаяқов көшелерінде жұмыс жасап жатыр. Әр бригадада бір погрузчик, 6-7 автосамосвалдардан бар, 7-8 адам әр бригадада. Және де түнгі ауысымда тағы бір бригадамыз бар. Алдын ала келісілген ЖКХ бөлімімен кесте бойынша жұмыс жасаймыз. Таңғы 8-ден кешкі 5-6-ға дейін күнделікті бізде жұмыс. Және де осы бізде постоянно кезекшіліктер болады. Ауа райының осында өзгеріп, қар жауып жатса, егер сол кезде бізде дайын отырған техника кезекшіліктер бар, шығып жұмысымызды жалғастырып отырамыз. Уақытылы шығарылмайтын қар күн жылы салысымен көшелерді бойлай ағады. Мұны болдырмас үшін жауаптылар биыл ерте қамданып жатқанын айтады. Айта өтейік, облыс орталығында қазір су басу қаупі бар 12 аймақ бар. ЧС басқармасымен бірге қала аумағында суға кету қаупі бар көшелерден қар шығару жұмыстары басталады. 10 ақпаннан кейін ол аудандар жаңағы Шанхай ауданы, Москва ауданы, Авиагородок, ГМЗ және Курмыш аудандарының суға кету қаупі бар көшелерден бірінші кезекте қар шығарылады. Айта өтейік, қаланы қардан арылтуға жауапты мердігерлермен 3 жылға келісімшарт жасалған. Дегенмен тапсырыс беруші өз міндетін дұрыс орындамағандармен арадағы келісімді мерзімнен бұрын тоқтатуға құқылы. Сондықтан жауаптылар мердігер компания өкілдеріне жұмысқа тиянақты қарау керегін еске салды. Әзірге өтеген Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.